Интернет білімнің де, қауіптің де көзі. Бір қарағанда бейбіт, жай ғана жазба көрінуі мүмкін, бірақ астарында адам санасын улайтын экстремистік идея жатуы мүмкін. Діни экстремистік контентті қалай тануға болады? Өшпенділік пен жек көруді үгіттейді. Егер жазбада бір ұлтқа, дінге, нәсілге, топқа қарсы жек көрушілік, оларда жау, теріс, жойылу керек деп көрсету байқалса, бұл экстремизмнің басты белгісі. Бөлу мен шатастыруға тырысады. Мысалы, шынайы мұсылман тек біз секілді ойлайтындар, басқалар адасқан, тозаққа кетеді. Бүгінгі заң кәпір заңы. Мұндай сөздер ел бірлігіне сынақ ағатын идеялар. Бұл экстремистік насихаттың тәсілі. Бейресми белгісіз тұлғалар уағыз айтады. Аты жөні діни немесе кәсіби білімі белгісіз адамдар діни пәтуа шығарады, жихад пен күнә туралы өз бетінше үкім береді. Заңға қарсы әрекеттерге үндейді. Мұндай видео, аудио жазбалардан сақ болыңыз. Заңға қарсы шақырады. Егер мемлекетке, билікке, құқық қорғау органдарына қарсы шық деп үндесе, қару ұстауға, соғысқа немесе бүлікке шақырса, бұл ашық экстремизм. Құпия топтарға қосылуды ұсынады. Бізбен ғана ақиқатқа жетесің деп, Telegram, WhatsApp топтарына шақырып, сырт көзге көрсетпе десе, бұл да күмәнді белгі. Есте сақтаңыз, интернеттегі кез келген діни, саяси ақпаратты тексеріп барып қабылдаңыз. Не істеу керек? Күмәнді контентті блоктап, шағым түсіріңіз. Балаларыңызға интернеттегі қауіп туралы түсіндіріңіз. Сұрақ туындаса, сенімді дерек көзге жүгініңіз.